Ақтөбе қазақ әдебиетіне талай дарынды ақын-жазушылар сыйлаған мекен. Аға буыннан басталған жол бүгінде үлкен даңғылға айналды. Қолдау жалғасады. Бүгін үшінші рет өткен әдебиет ру қоғам республикалық әдебиет форумы сөзімізге дәлел. Мұнда есімі елге белгілі қаламгерлер қатысты. Түрлі жанрда қалам тербеп жүргендердің бірқатары арнайы сыйлыққа ие болды. Олар кімдер? Әріптесім Дархан Мектепбай айтады. Аталған жиынның пайдасы сол өңірде бір қатар шара қолға алынды. Мәселен, алғашқы жылдары Әстей Мәмбетов, Сағи Жиенбаев, Тобық Жармағамбетовтің мерейтойлары кең көлемде аталып өтілді. Ақтөбе кітапханасы кітаптар сериясы шықты. Әдебиет саласында өшпес із қалдырған ақтөбе қаламгерлері атындағы жүлделер беріліп келеді. Мұның бәрі облыс әкімінің қолдауымен жүзеге асып жатыр. Бұл шығармашылық қауымға үлкен серпіліс берді, дейді қаламгерлер. Биыл 10 сыйлық белгіленіп отыр. 10 сыйлықтың 5-еуін республика көлемінде берілсе, 5-еуін осы жергілікті біздің Ақтөбеде тұратын ақын-жазушылар иеленіп отыр. Бұл да біз үшін өте жақсы қуаныш. Мынау біздің қаламгерлерімізге мотивация беретін, жаңағыдай сол кісінің атындағы сыйлықты алсам деп үміттендіретін жақсы дүние ғой деп ойлаймыз. Облыс әкімімен кездесуде жергілікті ақын-жазушылар көкейдегі ұсыныстары мен ойын үнемі жеткізіп жүр. Атқарушы билікпен арадағы жылы байланыстың нәтижесінде бірнеше жоба іске асты. Ең әуелі Оңдасын Сейілұлы әкім болып келген кезде ұсыныс түсіргенбіз облыс орталығында Абайдың ескерткішін ашу жөнінде. Бізде ол Совет үкіметі билеген 70 жыл, одан кейінгі тәуелсіздіктің 30 жылында, былтырғы есеппен алғанда 29 жылда облыс орталығында хакім Абайдың ескерткіші орнатылмаған екен. Бұл тарихта бірінші рет. Ал ақын Гүлімай Әбішқызы болса, осындай қолдаулардың арқасында талантты ақын жазушы жастардың бар екенін айтты. Яғни Ақтөбеде аға буын қалаған әдебиет мұнарасы биіктеп келеді. Ақтөбеден осы топырақта жаратылып, бір ауданда ауылда өскен балалар қазір республикаға танымал, түрлі бәйгелерден, әдеби байқаулардан жақсы-жақсы жеңімпаз атанып жүрген жастар бар. Мысалы айта кетсек, Дәурен Тілеухан деген жас ақын бала, Жақсылық Әлихан басында айтыскер ақын болып танылды. Қазір ол драматургияға да қалам тартып жүрген жастардың біреуі өте талантты жас. Есенбек Жұмағалиев, Анжелика Өтепбергенова тағы да енді бәрі бірден ауызға түсе бермейді ғой, жастар бізде өте көп. Жастар өте көп, себебі қазір өз туған тілінде дәріс алғаннан кейін балалар ойындағы қасиеттері ашылады. Оған былай қарағанда қолдау да үлкен аға бүгіндардан өте жақсы болып жатыр біздің өңірде. Ол кәдімгідей мақтанышпен айта аламыз, себебі біздегідей форумдар биыл мысалы үшінші рет болып тұрса, ол өте ауқымды болып тұр биыл. Бүгінгі әдебиет форумына Қазақстан жазушылар одағының төрағасы Ұлықбек Есдәулет бастаған бір топ ақын жазушы келді. Бұл жергілікті қаламгерлерге деген үлкен құрмет пен сенім. Олар Ақтөбеде әдеби ортаның жоғары деңгейде қалыптасып келе жатқанына қуанышты. Мәдени әдеби әлеуетін көрсететіндей шаралар келешек үшін жасалады, ұрпақтар үшін жасалу керек. Бұл жерде осы өңірден шыққан ұлылардың, осы өңірден шыққан классик жазушылардың дәстүрін жалғастыру деген бір. Тахауи Ахтанов, Қуандық Шаңғытбаев, Сағи Жиенбаев, Өтежан Нұрғалиев, Тобық Жармағамбетов сияқты, Қажығали Мұхамбетқалиев, Үмбетбай Уайдин сияқты қазақ әдебиетінің классигіне айналған жазушылардың есімдері өшіп кетпеу үшін бір жағынан. Екіншіден олардың да шығармалары насихатталу үшін, үшіншіден олардың жолы жалғасу үшін осындай шаралар міндетті түрде керек. Облыс басшысы форум аясында үш жыл бойы атқарылған істерге шолу жасап, әлі де жалғастарын жеткізді. Сүйікті ақын жазушылармен кездесу аясында бірсыпыра өзіміздің шаралар жоспарлап жүрміз. Соның ішіндегі енді былтыр осындай үлкен ескерткіш көтерілсе, бой көтерілсе, енді бүгін ақын осы шара аясында Төлеген Айбергеновке, композитор Шәмші Қалдаяқовқа ескерткіштер ашылуын жоспарлап отырмыз. Сонымен қатар сәл кейінірек ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы арасында алаш қайраткеріне арналған азаттықтың ақ таңы мемориалдық кешенінің тәуелсіздік күні қарсаңында ашылуын жоспарлаудамыз. Мұның барлығы ұлт мәдениетінің өсіп өркендеуіне, қазақ әдебиетінің қарыштап дамуына бағытталған жұмыстардың бір бөлшегі ғана. Өңір қаламгерлерін қолдап,
қоғамдағы беделін арттырып, ұлттық сананы жаңғыртудағы рөлін нығайтуға бағытталған жұмыстарымыз. Келген көтерме сыйлық шығармашылық адамды одан әрі ынталандырып, шабытына шабыт қосары сөзсіз. Осы орайда әдебиет саласында өшпесі із қалдырған ақтөбелік қаламгерлер атындағы арнайы сыйлық табыс етілді. Дәурен Қуат проза жанрында Қажығали Мұхамедқали атындағы жүлдеге ие болды. Адамдардың жүрегін жұмсартатын, гуманизмге қайтып оралтатын, адамзатты енді тағы бір белеске көтеретін нәрсе құбылыс ол кітап қана. Сондықтан кітап әдебиетшілер барлық елдерде қолдау тауып жатыр қазір. Әдебиетке оралу керек екендігі, кітап қорғалу керек екендігі түсінікті болды. Осы дәстүрді, осы тенденцияны әдем ұстап отырған Ақтөбе облысы. Рахмет айтам. Жиында қазақ әдебиетін өркендету, қаламгерлерге соның ішінде жастарға қолдау көрсету мәселелер төңірегінде әңгіме қозғалды. Әрине мұндай ауқымды шараның өңір руханиятының дамуына серпін берері анық. Дархан Мектепбай, Мейіржан Аманжолов, Ақтөбе телеарнасы.